Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Талдықорған әуежайы арқылы Біріккен Араб Әмірліктерінен елге жеткізіліп, Талдықорған мен Текелідегі арнай орындарға оқшауланған отандастарымыз үйлеріне қайтты. Жолаушылардың барлығы ауру сырқаудан дін аман. Облыс әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасына сәйкес отандастарымыз тұрғылықты мекен жайларына тегін жеткізіледі. Отандастарымыз Жетісуға өткен сенбеде шығып келген, барлығы сол күні карантиндік стационарларға орналастырылып, шұғыл тиісті зертханалық сынамалар алынды. Нәтижесінде COVID-19 вирусының белгілері анықталмады. Осылайша олар елге оралып бір қуанса, енді міне өз өңірлеріне аттанып барамыз деп, жүздері бал-бұл жанып жүр. Бізді жақсы күтіп алды. Тамаша, барлық ұйымдастырылған. Самолеттер түскен бойда барлық дезинфекция жұмыстарын жасады. Барлық жұмысшыларға бізді қамтамасыз еткен тамақпен бәріне де алғысымызды айтамыз. Жолаушылар тұрақтаған нысандарда тәулік бойы СС қызметінің мамандары, медициналық қызметкерлер кезекшілікте болып жағдайды бақылауда ұстады. Санитарлық талаптар толық сақталды. Ал елге оралғандар болса, әлеуметтік желіде жазылып жатқан жағымсыз пікірлерден қорқудың еш қажеті жоқ дейді. Себебі біз 15 марттан бері карантинде отырмыз. Және де ол карантин тек әшейін карантин емес. Шынымен де үйден шықпай, тәртіпке бағынып, сол елдің заңына байланысты біз таза барлық жаңағы нелерді сақтап отырдық. Облыс әкімінің тапсырмасы аясында жолаушыларға барлық жағдай жасалған, 5 мезгіл тамағы, жатын орындары қарастырылған. Ал осы отандастарды өңірлеріне қайтару үшін атқарылып жатқан жұмыстарды облыс әкімінің бірінші орынбасары өзі бақылау қалды. Полиция қызметкерлері шегара бір-біріне алмасып отырып, қалаларына дейін жеткізеді. Барлық әкімшілік облыстағы біздің тарапымыздан хат жіберіліп ескертілген. Енді аман-есен бәрі ауылдарына жетсін деп тілектеспіз. Жолаушылар өз өңірлеріне жеткенше толығымен мамандардың бақылауында болады. Қауіпсіздігі үшін зарарсыздандырылып, жайлы жету үшін жатын орынды автобустармен қамтамасыз етілді. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 88 адам тіркелді. Олардың 75-і Алматы, 4-еуі Нұр-Сұлтан, 1-еуі Шымкент қаласынан. COVID-19 Қарағанды облысында 1, Атырау облысында 1, Жамбыл облысында 3 және Түркістан облысында 3 адам анықталған. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 1179-ға жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 142 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 14 адам көз жұмды. 262. Бұл дүние жүзіндегі мемлекеттер саны. Ал COVID-19 бүгінде әлемнің 208 еліне жайылды. 1 800 000 адам жұқтырған, 105 000 тәжді-тажалдың құрбаны болды. Жалпы бүгінге дейін жаһанда жайлаған індеттер қандай? Адамзат мұндай сынақтардан қалай өтті? Бұл туралы Меруерт Қызырбайқызының бейне сюжетінде. Эпидемия мен пандемияның айырмасы неде? Екеуінің де түбірі грек тілінен. Эпидемия ел ортасындағы дерт дегенді білдіреді. Бір аумақтың 5% дертке шалдықса эпидемия, ал пандемия, пандемос деген сөзден шыққан. Қазақшасы адамзат баласына ортақ. Коронавирустың табиғатта бары 1965 жылы белгілі болды. Содан кейін ғалымдар бұл індеттің осыдан 10 000 жылдар бұрын қырылған жануарлардың дағзасында болғанын анықтады. Вирусология дамығалы бұл жұқпаның жануарлар арасында құстарда да жиі кездесетіні, адамда да болатыны дәлелденді. Вирус ауруларының бәрі ауа тамшысы арқылы жұғады адамға, одан кейін тікелей қарым-қатынаста болған уақытта жұғады. Вирустың неше түрлі штаммы бар. Бүгінгі біз айтамыз 40 түрлі штамм бар, вообще вирустардың, коронавирустың. Бүгінгі біздің вирусымыз, COVID-19 вирус, мутация өте тез жүргендіктен, бүгінгі күні біз бұл вирус осы коронавирусқа қарсы бір нақты дәріні, дәрмекті, нақты емді айта алмай отырмыз.
Коронавирус дегеннің тәжге ұқсайтынын қазір күллі әлем білді. Оның сыртындағы тырбиған аяқтары белок. Сабын сол белокты май еріткенде ерітіп, вирусты жабысқақ жұқпалы құдіретінен айырады. Дер кезінде жоймаса, COVID-19 несімен қауіпті? Ағзаға қалай шабуылдайды? Бұл вирус біздің ағзамызға жат. Бұрын мұндай жаумен соғысып көрмеген организм өкпеге түскен жат элементпен соғысу үшін қорғаушы бактерия деген сарбаздарын миллиондап төгеді. Беймәлім вирусты қалай жеңерін түсінбеген бактериялар қырыла береді. Сөйтіп өкпеде ірің пайда болады, тез арада су толып адам тұншығады. Адам болғаннан бері өмір бойы микробтармен күресіп келе жатыр. Өзіңіз білесіз, оба болды бір кездерде, сүзек болды, адамдарды қырып жіберді. О кездерде де өте адамдар қиналды, бірақ оның жолын тапты. Вакцинаны ойлап табу арқылы қазір оба да жоқ, өзіңіз білесіз, сүзекте жоқ, оны жеңіп шықты. Кездейсоқ кездескен, өзіңіз білесіз, COVID-19 деген әлем ғалымдарын, әлем дәрігерлерін біраз абыржытып тастады. Бажайлап қараса, қасырына бір мәрте адам баласы осындай қыспаққа тап болады екен. Мұны кездейсоқтық дей салуға болар еді, тек хронологиялық дәлдік алаңдатады. 1720 жылы Еуропаға Марсель обасы деп аталатын тубонды індет жетті. Бұл дерттен 100 мың адамның өмірі қиылды. 1820 жылы алғашқы тырысқақ эпидемиясы басталды. Ең алғаш Азия елдеріне әсер етті. Мәселен, Филиппин, Индонезия және Таиланд сынды елдер. Дәл осы тырысқақтан шамамен 100 мың адам қайтыс болды. 1920 жыл испан пандемиясы. Бұл тұмауды жұқтыру көрсеткіші рекордтық деңгейге жетті. 500 миллион адам жұқтырды, 100 миллионы өлді. Бұл адамзат тарихындағы ең жойқын індет тараған кезең болып саналды. 2020 жыл коронавирус. Ғалымдар түспалынша тез арада емі табылмаса жаханның 2,5 миллион адамын осы індет жалмауы мүмкін дейді. Италия, Испания сияқты елдерде күніне 1000-ға жуық адам көз жұмады. Марқұмдарды аулақ жерге көміп, крематорийге өртеп жатыр. Близких родственников и одного священнослужителя. Қазақстанда коронавирустан қайтыс болғандардың мәйіті туысқандарына берілмейді. Жерлеу рәсімін бір ғана діни қызметкер өткізеді. Олардың сүйектері арнайы полигонға көміледі. Дерттен көз жұмған адамды неге бөлек жерлейді? Ағзадан тыс өмір сүре алмайтын вирус науқас көз жұмған соң құрып кетпей ме деген сұрақтардың да жауабы жоқ. Кең даламызда жалаңдап жүрген жалмауызды жеңетін жалғыз жол көзіне түспей үйде отыру екен. Ал алда жалда жолыға қалсаң, бетпердеден қалқаның көзілдірік қолғаптан сауытың болсын дейді мамандар. Бұлардың да сақтап қалуы күмәнді. Себебі вирустың түрлі тосқауылды мір обындай бұзып өтер қасиеті бар. Ал антисептик вирус микроб дегеннің ата жауы. Оның құрамында сутегі тотығы, глицин 60%-дық спирт бар. Елді елеңдеткен пандемияның емін дәрігерлер әлі тапқан жоқ. Жалпы дәрісі түгілі бұл дерттің өзі құпиясын толық ашқан жоқ. Ашатынына шүбә жоқ. Обамен тырысқақты жеңген адам баласы бұл індеттің де емін табады. Тек аздаған уақыт пен шыдам керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Баскетболдан Алматы облысының қыздары құрама командасы былтыр Қазақстан чемпионы атанған. Биылда ел біріншілігінде көш бастап келе жатқан еді. Алайда коронавирустың кесірінен жарыс тоқтап, ойыншылар үйлеріне қайтарылды. Дегенмен олар мәжбүрлі демалысқа шыққанмен бабын жоғалтпауы тиіс. Сондықтан атлеттердің қауіпсіздік шарасы күшейтілген кезде жалпы дене дайындығын жасауы аса қажет дейді бапкерлер. Осыған байланысты өзге де спортшылар сияқты баскетболшы өрендер де қашықтықтан дайындалуда. Олар онлайн жүйесіндегі жаттығу әр аптаның 6-шы күнінде өтеді. Спортшылар баскетбол ойынынан арналған бағдарлама бойынша әдіс тәсілдерді орындап шеберлігін шыңдап жатыр. Утренняя тренировка у нас. Күніне біз екі рет дайындаламыз. Таңертең жалпы дене жаттығуын жасаймыз. Кешке техникалық шеберлігімізді арттыруға арналған бағдарламамен жұмыс істейміз. Жаттығудың барлығы үйде өтеді. Тікелей эфирдегі дайындығымыздың көшірмесін әлеуметтік желіге де саламыз. Баскетбол ойынына қызыққан адамдар болса, сол бейнені көріп шыңдауына болады. Қадірменді ағайын, біз өздеріңізбен қорытынды жаңалықтарды жүздесеміз.